Саламатсыздар ма? Бүгінгі сабақта келесі олимпиада есебін қарастырамыз. Суретте көрсетілген 1, 2, 3, 4, 1 циклының пайдалы әрекет коэффициенті 40%-ға тең. 1, 3, 4, 1 циклының пайдалы әрекет коэффициенті табыңыз дейді. Так, яғни... Bizge verilgen etta bir verilgen ya. Etta bir bu a bir bölüngen q bir deyip yazsak ya. A bir degenimiz bu 1 2 3 4 1 protest kezindegi jumıs ya. Ol jumıs mına ülken 4 burçtun audanına teng. Al ikinci jağday. Q1 degenimiz bu kızdırgıçtan algan jılu mölçeri, kızdırgıçtan algan jılu mölçeri 1 2 izohoral proses yani 2 3 izobaral proses kезінде kızdırgıçtan jılu mölçerini alat. Yani biz mınanı Q1 deyip alsak, mınanı Q2 deyip alsak bolat ya. Yani Q1 bizde teng bolat. Q1 kosulgan Q2 deyip alayk ya. Так енді Q1 изохоралық процесс кезіндегі жылу мөлшері ғой, қыздырғыштан алған. Изохоралық процесс кезінде жұмыс нөлге тең болды, сондықтан Q1 бізде Q1-ді біз былай алайық, ya. Delta U немесе U2 азайтылған U1 деп алсақ болады, ішкі энергиялардың өзгерісімен. Так, ары қарай Q2 Q2 тең болады. Бұл A2 де 3 қосылған. Так, енді ішкі энергияның өзгерісі U3 азайтылған U2 деп алсақ болады, ya. Так, A2 де 3 дегеніміз бұл мына бүкіл үлкен аудан ғой, ya. Біз оны қалай алуымызға болады? A2 де 3-ті A1 қосылған P1 V4 азайтылған V1 деп алсақ болады, ya. Так, V4 P1 көбейтілген V4 азайтылған V1 деген ол мынаның ауданы, ya. Сонда A2 де 3 деген общий барлық ауданы 4 бұрыштың ауданы мен астындағы кішкентай 4 бұрыштың аудандарының қосындысына тең болады, ya. Яғни этта 1 дегеніміз яғни бізде тең болды. A1 так Q1-дің орнына U2 азайтылған U1 қосылған A1 қосылған P1 V4 азайтылған V1 қосылған так U3 азайтылған U2 деп жазсақ болады, ya. Так, бұл жерде U2 мен U2 қысқарады. Яғни Etta 1 bizde teng boldu. A1 bölüngen. Tak A1'de birinci olup yazayık. Kosulgan P1 V4 azaytılgan V1. Tak kosulgan U3 azaytılgan U1 deyip yazayık. Ya. Так, ары қарай этта 2-ні табатын болсақ, этта 2 бізде тең болсын. A2 бөлінген Q2-ге тең. Q2 деп алайық, ya. Так, A2 дегеніміз бұл кішкентай үш бұрыштың ауданы ғой, ya. Бұл A1-дің жартысына тең, ya. 2-ден 1 A1 деп жазсақ болады. Яғни A2 То есть A2 тең болады 2-ден 1 A1-ге тең, ya. Так, ары қарай Q2 бұл A1 де 3 қосылған U3 азайтылған U1 деп жазсақ болады, ya. Сәйкесінше A1 де 3 дегеніміз бұл тең болады екен. Так, мынау аудан ғой, ya.
İ aslında 4 burçtan oldan ya. Tak sonda 2'den 1 A1 tak mı? Tiğim olacak. İkiden bir A bir kosulgan B bir B dört azaltılgan B bir getirin bu diye. Tak arkadaş. Orduna koyatmasak etta iki digenimiz bizde tiğin bu adayken. Tak bizden sırası 0,10'dan 5 diyoruz. A1 bölüngen 0,10'dan 5 A1 kosulgan P1 V4 azaytılgan B1 plus U3 azaytılgan U1 boladı. Yani yendi 2 teңдеуді biz alayık. Etta 1 men etta 2'ni teңдеулер жүйесі деп қарастырайық ya. Tak teңдеулер жүйесі деп қарастырсақ, екеуінде de бар P1 V4 minus V1 plus U2 minus U1 degen bar ya. Biz sonu bir aynımalı arkayı örnekte bağlamızda boladı. Yani P1 V4 azaytılgan V1 plus U3 azaytılgan U1'de kanday da bir D degen adı ben belgilikçe özümüzde olmayı bol için. Tak sonda etta 1 teng bolat A1 bölüngen A1 kosulgan D al etta 2 teng bolat 0,5 A1 bölüngen 0,5 A1 plus D bolat ya. Yani osunda teңдеулер жүйесі осын шығаруымыз керек. Ары қарай сәйкесінше бірінші теңдеуден түрлендіріп D-ны тауып алатын болсақ, значит бізде D тең болады. A1 бөлінген etta 1 азайтылған A1 болады, иә? Немесе A1-ді жақсы сыртына шығарсақ, 1 азайтылған etta бөлінген etta 1-ге тең болады, иә? Так, ары қарай D-ның орнына осы мәнді қойсақ болады, иә? Яғни etta 2 бізде тең болады. 0,5 A1 бөлінген. Так, 0,5 A1 plus A1 1 азайтылған etta 1 бөлінген etta 1, иә? Так, енді бәрінде A1 бар, ортақ көбейткіш жақсы сатына шығарып, қысқартсақ болады, иә? Так, жалғасын мен мына жерге жазайын. Так, яғни etta 2 тең болды. Ортақ бөлім etta 1-ден береміз. Яғни A1-лер уже бізде қысқарып кетті. Так, яғни 0,05 etta 1 жоғарыға шығады. Бөлінген 1 азайтылған 0,05 etta 1 деген теңдеу қалады. Немесе астында үстінде 2 көбейтсек etta 1 бөлінген 1 азайтылған 2 азайтылған etta 1 болады. Осы бізде теңдеудің есептің жауабы. Ары қарай сан мәнінен орнына қоятын болсақ, так 0,4 азайтылған 2 азайтылған 0,4 тең болады 0,25. Яғни есептің жауабы 25% шығады. Осымен есеп шықты. Сабақ аяқталды. Сау болыңдар.